Әнші құбыжықтар, кино кейіпкерлерінің ойыншық бейнесі мен түрлі жинақтар. Балаларға арналған бұл жаңашылдықтарды Нью-Йоркте басталған ойыншықтар жәрмеңкесінен көруге болады. Танымал Лего компаниясы ойыншықтар оқиғасы 4 жаңа жиынтығын ұсынып, өзінің жұлдыздар соғысы желісінің 20 жылдық мерейтойын атап өтті. Ал Hasbro компаниясы танымал монополия ойынның жаңа үлгісін таныстырды. Биыл ойыншықтар бизнесі 1 жыл бұрынғы банкроттықтан айыға бастады. Былтыр америкалық тұтынушылар бұл салаға 22 миллиард доллар жұмсаған. Салыстыра кетсек, аталған сома одан алдыңғы жылы жұмсалған қаражаттың жартысына тең екен.